1990 жылдардан кейін көлік жоқсы келетін орталықтар жауыннан кейінгі саңырау құлақтай қаптады. Жылдам арада бәсекелестік пайда болды, бірінен бірі асып түсу үшін түрлі жеңілдіктер мен сапалы қызметтер сұна бастады. Қысқасы, бұрын қазаққа таңсық болған тағы бір кәсіп табыс әкеле бастады. Бағдарлама басында автокөлік жуу орталықтарының тарихына бір тоқталып өтейік. Әлемде алғаш рет 1960 жылы осындай орталықтар пайда бола бастаған. Ал 1962 жылы мынау сияқты көлігі көп әлемнің айырылмас бір бөлшегі ретінде бұл кәсіп заңды түрде патенттелді. Ассаламу алейкум, көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп. Мен Қанат Рамазан. Біз бүгін автокөлік жуу орталықтарын қалай ашу керектігі жайында айтатын боламыз. Қазір кәсіп көп, кәсіпкер де көп. Сол көптің арасынан көбірек табысқа кенелу үшін не істеу керек? Бастау ғыны аздау, ал табысы тұрақты болатын кәсіп ашу керек. Автокөлік жуу орталығын ашуға бел буған бөрі есімді мына азамат қазір еш өкінбейді. Кәсіпке деген қызығушылық негізі менде бала кезден бар. Жалпы мамандық таңдау алдында маған осылай әр мамандықтарда үйдегілер, әке-шешем, басқа да ағайындар осылай мамандықтар айтқанда, мен бәрібір ол дипломмен жұмыс істемеймін, мен кәсіпкер боламын дейтін. Кәсіпкер болу үшін адамда алдына қойған мақсат, арман болу керек. Сол кәсіпкер боламын деген арман осы жерге жетелеп алып келді. Қазір Аллаға шүкір, алғаш кәсіптерімізді өзіміз тәжірибе жинап жатырмыз. Сонымен сіздің басыңызға осындай орталық ашып алсам деген ғаламат идея келді. Ал қандай құрылғылармен жұмыс істейсіз, олардың бағасы қанша және қайдан аласыз? Бұл да зерттеуді қажет ететін шаруа. Алдымен көлік жуу орталығына қажетті ең негізгі деген құрылғыларға тоқталайық. Және бұл құрылғыларды алысқа бармай-ақ өз қалаңыздан сатып алуға болатын орташа бағасын айтайық. Көлік жуатын негізгі құрылғылар. Алдымен сізге жоғарғы қысымды жуу құрылғысы керек, немесе көлік жуушылардың тілінде кешір. Оның бағасы 300 мың теңге. Шаң сорғыш. Орташа деңгейлісін 50 мың теңгеге сатып ала аласыз. Және компрессор. Оның да орташа бағасы 30 мың теңгенің шамасында. Бұл құрылғыларға ай сайын ақша шығындамайсыз. Бір рет алып қойсаңыз, біраз жыл игілігіңізге айналуы тиіс. Сапалы жерден алсаңыз, бұзылып қалса қайта сол жерге жөндетіп алуға болады. Сонымен, ұзартып айтқанда құрылғыларға сізден шамамен 400 мың теңге қаражат шығады. Осы Алматыға келіп, бизнес бастау деген мектепте оқылған кезде Талғат деген кісімен таныстым. Содан кейін мен ол кісіге ұсыныс айттым. Екеуміз бірігіп автомойка алайық арендаға, жұмыс жасайық деп. Содан кейін сіздің тәжірибеңіз бар деп. Сосын ол кісі айтты, егер автомойка тапсаң, менің қарсылығым жоқ, бірге жұмыс істесейік деді. Содан мен интернетке отырдым. Кезген барлық жарнамаларын тізімін жасадым. Содан кейін біз 5-6 автомойканы көрдік. Соның ішінен осы автомойканы таңдап алдық. Бағасы қонымды болды. Содан осы жақпен бір жылдық келісімшартқа отырып, бір жылға арендаға алдық. Құрылғыларға қанша қаражат шығатынын білдіңіз. Бұл шағын кәсіп бастаймын деген жан үшін көп ақша емес. Айтпақшы, көлікті уақытында жуып тұрудың пайдасын айта кетейік. Автомобильде ластану әртүрлі деңгейде болады. Жуылмай қалған кір, шаң тозаңдар автокөліктің бояуына тікелей әсер етеді. Уақыт өтіп кетсе, көліктің беткі қабатында көзге көріне бермейтін өте қалың кір қабаты түзілуі мүмкін. Сосын оны оңайлықпен кетіре алмайсың. Сондай ақ, бетондалған асфальттан шашыраған қиыршық тастар, кузовқа жабысқан шыбын шіркей, жәндіктердің өліктері. Бұларды да жай ысқышпен, жұмсақпен жуу жеткіліксіз. Сондықтан арнайы автошампуньдермен, көпіршікті сулармен жуғызыңыз. Әйтпесе, өтірік жуған боласыз да шығасыз. Жалпы табысты болу үшін ол орналасқан жері бірінші жерде маңызды. Ол көлік көп өтетін жер және халық тығыз орналасқан жер болуы керек. Немесе кәдімгі даңғылдың бойы болуы керек. Одан кейін екінші мәселе ол сіздің қызмет көрсетуіңіз. Қызмет көрсетуіңіз жақсы болса, машинаны кез келген көлікті көлік жуатын жігіттер жақсы жуып, жүргізушінің көңілінен шығатын болса, демек ол клиент қайтадан сізге келеді, ол міндетті түрде келеді. Одан кейінгі ерекшелігі бұл кез келген акция деген нәрсе бар ғой. Акция ол кез келген жерде жақсы рөл ойнайды. 7-ая мойка, 7-ші мойка бесплатно дейді да, мысалы 7-ші мойка тегін, сондай акциялар болады. Одан бөлек жаңағы машинаның химиясы, яғни машинаны тазарту жағынан химия қолданамыз. Сол химияның сапасы рөл ойнайды. Негізгі басты рөл ойнайтын ол осында жігіттердің жууы.
Жалпы, көлік жуу механикаландырылған және жартылай механикаландырылған қолмен жуу сияқты тәсілдермен жүзеге асады. Көлемі кіші, автопарктерде қолмен жуатын аппараттар пайдаланылады. Ал орташа және үлкен автопарктерде автоматтандырылған жоғарғы өнімді жуу жабдықтар қолданылады. Сіз өз қаражатыңызға қарай сатып аласыз. Бұл ішіндегі құрал жабдықтар дейміз ғой. Құрал жабдықтары болу, егер арендаға алатын болса, жалға алып жұмыс жасайтын болса, сол автомойканың өзінің құрал жабдығы болғаны дұрысырақ болады. Өйткені құрал жабдықтар қымбатырақ болады, оған көптеген шығын шығады. Ай сайын қалтаңызды жұқартып отыратын міндетті шығындарды айтайық. Жарық пен судың құны орта есеппен айына 30 000 теңге болады. Әртүрлі шампуньдер мен химиялық ұнтақтарға 15 000 теңгеңіз шығын болады. Және ең маңыздысы жалға алатын орныңыз. Орта есеппен жалдау ақысы 200 000 теңгеге тоқтайды. Жобалап қарасақ, сіздің әр айдағы міндетті шығыныңыз 300 000 теңгеге жуықтайды. Біз орташа кәсіпті алғаш бастауға лайықты баған алдық. Ал егер қаланың тура ортасындағы көлігі көп, халқы тығыз жерден осындай нысан жалдап алсаңыз, айына 500 000 мен миллион теңгенің көлемін санап беруге тура келеді. Көлік жуу орталығы бұл орта табысты кәсіпке жататын шығар, өйткені бұдан бір өндіріс саласындағыдай бір керемет табыс көзі жоқ, бірақ орта деңгейде өмір сүруге болатын табыс көзі бар. Айтпақша, жұмыскерлеріңізге төленетін жалақыны ұмытпаңыз. Бұл тұрғыда жұмыскердің табысын есептеп, еңбек ақысын берудің түрлі жолдары бар. Көлік жуу орталықтарында көбінде негізінде бұл жерде пайызбен жұмыс жасалады. Жуған көлікке байланысты кейбір қаланың ішінде жақсы жерде орналасқан машина көп кіретін жерлерде, ол жерде айлыққа отырғызған жерлерде бар. Олар айына 100 000, 120 000 келіскеніне байланысты. Ал негізінен жалпы пайызбен жұмыс істейді автомойкада. Мынадай қызықты да айта кетейік. Қарапайым қазақ үшін көлік жуу үшін әдетте тек су, сабын және шүберек болса жетіп жатады. Ал араб елінің байлары үшін темір тұлпарларын Монза Ultimate Protection жуу орнына апару айына бір рет істелетін міндетті жұмыс. Бұл атақты нысанда көлік жуу 15 000 доллардан басталады. Әдеттегі су мен сабын орнына бұл жерде контактсіз нанотехнология және құпия су қолданылады екен. Соңынан жақсы жуылғанын тексеріп шығу үшін көлік иелерінің қолына микроскоп беріледі. Бұл деңгейдегі кәсіпкер болмасаң да, өз деңгейіңнің алды болу үшін талаптану керек, дейді Бөрі Арсбек. Кәсіпкер адам тұрақты болу керек деп ойлаймын өзім. Кәсіпкер адам кез келген істе мойымау керек, тұрақтылық керек. Сол тұрақтылықтың арқасында кез келген қиындықты жеңіп шығады. Алдынан кездескен қиындықтан қорықпау керек, наоборот, соның шешімін табуға тырысу керек. Кәсіпкердің бар міндеті алдына проблема қойып, соны шешу ғана. Кез келген істе қорқыныш болады дейді, бірақ мен өзім көбінде тәуекелшіл адам болғаннан кейін ба, менде қорқыныш ондай қорқыныш болған жоқ. Бұл жүрмей қалады ау, не болмаса басқа жағдайлар болып қалады ау деген. Демек, жүрмей қалса, ол сенің кінәңнен, оған қорқудың қажеті жоқ. Демек, ол тәжірибе сен үшін. Сол тәжірибеден сабақ алып, алдағы істе сол қателікті қайталамау керек адам. Қысқасы, Бөрінің көлік жуу орталығына күніне шамамен 20-25 көлік кіріп шығады. Жуу бағасы 1200 теңге. Қосымша түрлі кілемдерді жуумен айналысады. Барлық шығындарды есептемегенде орта есеппен айына 500 000 теңгелік табысы бар. 20-дан енді асқан жас жігіт үшін бұл өте табысты бастама. Мақсаты үлкен, жоспары айқын. Осы кәсіпті миллиондап ақша табатындай етіп кеңейтсем, дейді өзі. Кім білет, еңбегің егіз болса, байлығың сегіз болады деген сөз бар қазақта. Сөз соңында айта кетейік. Алматы қаласының өзінде ресми тіркелген 300-ден астам автокөлік жуу орталықтары бар екен. Демек, бүкіл республикамыздағы олардың санын есептеу қиын болар. Түсінгеніміз, жүргізе білген адамға бұл да үлкен кәсіп. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын, жұмада жүздескенше ағайын.